Оралда 4 адамның денесі гараждан табылды. Олар көліктен шыққан улы газға тұншығып ажал құшқан. 17 жастағы 3 жасөспірім мен 19 жастағы бір жігіт қайтыс болды. Қайғылы жағдай кеше Зачаганск кентінің Сартау шағын ауданында орналасқан жеке үйдің бірінде тіркелген. Полиция берген мәлімет бойынша олар көміртегі тотығына улануы мүмкін. Айта кету керек, Оралда соңғы күндері ауа температурасы 30 градусқа дейін төмендеп, аяз күшейіп тұр. Оқыс оқиғаның да себебі осы күннің суықтығына байланысты болуы мүмкін. Көлік ішінде уланып о дүниелік болғандарда 10 қаңтар күні ақтық сапарға шығарып салу рәсімі өтеді. Алдын ала болжам бойынша олар көміртегі тотығымен улануы себеп болған деді. Қазіргі уақытта олардың денесі сот медициналық сараптамаға жіберілді. Аталған факт сотқа дейінгі тергеп-тексерудің бірыңғай тізіліміне жазатайым оқиға ретінде тіркелді. Бұл оқиғалар негізгі қысқы уақытта орын алатындықтан ата-аналарға өздерінің балаларының қайда кіммен жүргенін барлығын алдын ала біліп сақтық шараларын жүргізуін сұраймыз.